Хейо, барлықтарыңа сәлем, достар, сендермен Нұртілеу Шоу. Бүгінгі видеода мен қалай мына ава мен шапканы өзгертетінін көрсететін боламын. Мені жаңа оформление десек те болады. Ал ендеше видеоға кеттік. Міне біз мынандай Chrome дегенге кірген болатынбыз. Бізде менде мына жерде уже YouTube деп тұр, екінші болып. Мен соған кіремін, егер сізде жоқ болса, запросқа жазатын боласыз YouTube деп. Және біз YouTube'қа кіргеннен кейін мына «Введите запрос» деген шеті болады. Сол кез, сол жерге өзіңіздің каналыңыздың атын жазатын боласыздар. Менен көп сұрап жатқан, қалай ава шапка өзгертеді деп. Міне, бүгін көрсететін боламын. Так, біз енді каналымыз қазір шығатын болады. Міне, менің каналым мына жерде тұр. Үстінен басамыз. Міне, каналым ашылды. Осы жерде қараңыздар, міне, осы сайтқа кіргенде өзіңіздің барлық данныйыңыз шығады. Міне, бәрі шығып тұр. 210 подписчик, Нұртілеу Шоу. Міне, «Посмотреть как владелец» деп тұр. Енді бұл жерінде мынау аваны, шапканы жақындатып, шапканың үстінен бір рет бассақ, міне, мына жақта қалам шығатын болады. Тағы бір рет бассақ, тұра береді екен. Бәсе, жоқ болды. Міне, үстінен келіп бір рет басамыз, қалам шығады. Сол қаламды басамыз да, өзгертетін боламыз. Ал ендеше мен новый оформлениемді көресіздер. Шапка мен аваны өзгерткен соң оралатын боламын. Спасите меня.